Сәлем, достар! Сіздермен бірге Оңай каналы. Бүгінгі біздің видеомыз кезекті психологиялық тест болмақ. Сонымен, интуицияңыз жақсы дамыған ба, тексеріп көрелік. Оптикалық иллюзияларды шешу адамның когнитивті қабілеттерін жақсартуға көмектеседі. Егер миыңызды жиі жаттықтырсаңыз, қиын жағдайларда жылдам шешім таба аласыз және аңғарғыштығыңыз жақсарады. Сіздің мақсатыңыз – күрделі өрнекте жасырылған жануарды 16 секунд ішінде табу. Сонымен, суретке мұқият қараңыз. Қандай жануар көрдіңіз? Жауабы – жираф. Егер жауабын дұрыс тапқан болсаңыз, шығармашылық ойлауыңыз және интуицияңыз жақсы дамыған. Келесі кездескенше, достар! Өз ойларыңызбен видео астында бөлісіңіздер.